шоу-бизнес өкілдерінің өмірі үнемі жұрт назарында. Олар туралы алып қашпа әңгімелер мен қаңқу сөздер жұрт арасында өте көп. Бүгінде отандық өнер иелерінің қайсысы қаңқу сөзге жиі ілігеді? Алып қашпа әңгімелер қайдан шығады? Олар кімге керек? Біз мұны қазір анықтайтын боламыз. Мен туралы өсек әңгіме өте көп. Айта берет, айта берсін, неше түрлісі. Бірақ мен айтар едім, мүмкін жақсы адамның артынан сөз жүрет, әрдайым жүрет. Мен өмір сүріп атырым. Өйткені менің өмірім біреуге қызықты шығар деп айтар едім. Естіп жатырмын, жадуға жадумен абайлап сөйлеу керек, өйткені соттап жібереді дегендей. Айтып жатыр, енді былай... Мен енді былай қарағанда ондай адам емеспін шын керек. Менде өмірімде бұл бірінші жағдай, осыны соттың алдында дегендей, халықтың алдында болып жатқан нәрсе. Сондықтан да енді мен ойлаймын, ол қазір көңіліме тимейді. Бірінші жағдай дегенін әрине барлықтарыңыз сөзсіз түсініп отырған боларсыздар. Бұл әлбетте Жадо ханымның жақында ғана әнші Меруерт Түсіпбаевамен болған арадағы дау-дамайы. Әңгімеге бөлініп жатсақ, не қалады бізден? Сондықтан да енді мен ойлаймын, ойламасын ешкім, мен сотқа бермеймін де, бергім де келмейді. Өйткені мен бәрін сыйлаймын, мен айтады ғой, сыйлағаны құлы бол демекші. Сол сияқты мені сыйлайды ма? Мен де ол кісіні мың есе сыйлаймын. Мұндай қаңқу сөздерді алғашында мұқият тыңдап, кейбіріне көңілі босап, тіпті жылап та алатын Шахизада ханым бүгінде бұл сөздерді құлағыма аса қатты елеуден қалдым деп отыр. Өзім таң қалатынмын ғой, мен туралы бірдеңелер айтып жатса. Күліп таң қалатынмын ғой, күліп таң қалатынды. Қазір кезеңде де мен туралы өте көп әңгімелер енді болып жатыр. Айта берсін, айта берсін. Айта берсін деген бағдарлама бекер шыққан жоқ. Мен де, иә, мен де айтар едім. Ұят емес, айта берсін. Бұл пікірге асыл тобының арулары да сөзсіз қосылды. Бізді ерекшелігіміз сол шығар, біз туралы өсек айтылмайды. Бізге тіпті бір кісілер сынап та айтқан болатын. Сендер слишком идеальны. Топсыңдар, сендерге үлік таба алмайсың. Ондай болған қызық емес. Сендер жаңағыдай қатты жаңағыдай жасамаңдар деген сияқты бізге бір-екі нелерін айтқан болатын, бірақ ақылдарын айтқан болатын. Ақыл, иә. Шынында да үлкен кісілердің ақылын тыңдап, қорытынды шығара білген аруларымыз бүгінге дейін ешқандай сынның садағына ілігіп көрген емес. Ал отбасын құрғалы бері құлақ еті өсек аяңға үйреніп кеткен жұптарымыз алып қашпа әңгімені бүгінде қаншалықты қабылдайды екен? Білмеймін, сенде бар ма? Есімде жоқ. Негізі өте көп естейміз. Мейдің соңғы өсек, естіген өсегім. Жақында Тараз қаласының ата-анамыз келді. Сол кезде бір кісілермен отырып, және де сол кезде енді Тараздан анам кебейді деген сияқты бір әңгімелер айтып қалған кезімде, ана кісілер сәл түрлері бұзылып, бір кезде менен сұрады, ереке, негізі сіздің анаңыз бар ма деп. Иә, анам бар, не болды деп едім. Біз сізді жетімдер үйінде өскен деп естіп едік. Мен осы күнге дейін солай ойлап келдім. Яғни ол кісілер мені жетімдер үйінен шыққан бала деп ойлаған екен осы уақытқа дейін. Сондай өсекті өзім естіп қатты таң қалдым. Иә, біреуін сотқа апарып, біреуін жетімдер үйінен шығарып, соңынан әңгіме шығаратындарға құлақ еті әбден үйренген өнер иелері жүйкелерін тоздырып, ренжуден аулақпыз дейді. Тек бір тілері айтылған сөз атылған оқпен тең дегендей, жанды жаралар сөздер ел аузында ешқашан жүрмесе екен дейді.